Өзі тәуелсіздік күні қарсаңында әйтеуір әр нәрсені біздің елдігіміздің жауы болған топтар, сыртқы күштер әртүрлі нәрсе дайындап жатады. Осы жолы бұл жолғы шабуыл тіпті бәрінен ауыр болған сияқты көрінеді маған. Олай дейтін себебіміз Игиштің дайындап жіберген мына бейнебаяны елдігімізге қауіп төндіретін айрықша бір қатерлі аяр шабуыл. Анық айтамын, аяр шабуыл. Аяр дейтін себебім бұдан артық исламды жек көрінішті көрсетудің, бұдан артық біздің дінімізге, дәстүрімізге боқжағудың бір қандай да бір тәсілін ойлап табу қиын. Оның үстіне біз кейінгі кезде бір сондай бір жырбықай бір сұмырай тәсілге жүгініп алды біздің елдігіміздің жаулары. Не істесе де екі ортаға бейкүнә балаларды кәдімгідей осы саясаттың бауын араластырумен айналысып келеді. Міне жолы біреулер бір митингке шығып кішкентай баланы көлденең алып келді. Қатын баласын саясатқа салып жатыр. Енді алып кішкентай жас баланы автомат ұстатып қойып, осындай сөздерді сөйлету, бұны сөйлеткен адамдар бауыздаймыз дейтін сөздерді пайдаландырып сөйлестіру. Енді бұдан подлый, қазақшам да жетпей жатыр осы сөзге. Бұдан аяр, бұдан құйтырқы, бұдан усойқы бір нәрсені ойлап табу қиын негізі. Саентологтар келді, бұл жерге кришнаиттер келді, церковь сатаны дейді, жаңағы шайтандар шіркеу дейтін келді. Солардың бәрі келгенде бәрінің ел арасында жаятын дүниесінде нені қару қыл десеңіз, мейірімді, ізгілікті, әділдікті осындай нәрселерді қару қылып келеді күн. Ал агрессияны қару қылып кім келеді? Бауыздаймыз, қырамыз, жоямыз дейтін сөз кім? Сәбидің аузынан осыны айтқызып отқан. Бұл құйтырқы, бұл Игиштің бұл қылығы, бұл мұсылман болмақ түгілі, бұлар әуелі адам ба өзі? Бұдан келетін біздің елдігіміз, бұдан асқан қорқынышты бір қандай да бір қадам бар ма? Жоқ. Бұл нағыз біздің бірден бір қорғанатын дүниеміз осы. Бұны әрбір қазақтың баласы білу керек. Бұлар бір оқпен екі қоян атып атқан жоқ. Бұлар бір оқпен кәуап жасап жатыр. Бір оқтың бойына бірнеше өзінің жаңағы діттеген жаңағы жексұру мақсаттарын бір жіптің бойына тізіп жатыр. Қараңызшы, біріншіден Абдулла дейтін атты сонда жек көрінішті көрсетемейді. Абдулла кім? Ол Мәлік Абдуллиннің атасы, ол Нұрдулан Абдуллиннің атасы, ол Серік болсын Абдуллиннің атасы, ол Абдулла Қасақбаевтың аты. Абдулла бұл Әбділда Тәжібек. Әбділда дейтін. Енді көптеген адамдар көп қой, Қабылда, Әбділда деп атады. Осының бәрінің ар жағында бұл дәстүрге деген кәдімгі шабуыл жатыр. Сосын бір нәрсені өзі бір саясаттың бір лас технологиясы бар. Баяғыда екінші дүниежүзілік соғысты ашардың алдында коммунистер бейне бір жаңағы Рейхстагты өртей қапты. Содан соған ашыланып екінші дүниежүзілік соғысты аша қалған екен деген сияқты. Я болмаса мынау гугеноттар мен католиктер қырылды ғой. Жаңа протестанттарды 30 мыңдай протестантты Варфоломей түнде қырып салды. Бұрылтты айдап салды. Қарап отырсаңыз бір ғой, өзі не де болса бір жауының айқын болғанына жететін нәрсе жоқ. Абай ана Лермонтов жазғанда айтады ғой, жау жақын деп жұрттың үрпитіп алып, соған қарсы жұмылуға, мысалы үшін сыртқы жау, сыртқы образдар кейде арнайы түрде технологиямен жасайтын. Мысалы үшін империалистерге қарсы анау-мынау деген сияқты советтің кезінде осындай дүниелер болатын деген сияқты. Бұл жерде бір сыртқы жау образы жоқ. Жауды арнайы іштен шығарып жатыр. Сосын қарап отырсаңыз, сыртқа қарай үңілмей, әр қасыңдағы адамға күмәнмен қарау. Мешітке ағылып жатыр ел. Имандылық қара келіп жатыр. Ағылып атқан елдің бәріне кәдімгі бір ертең кісі бауыздайтын, жауыз ретінде қарайтын көзқарасты қалыптастырудың бұндай зымиян тәсілі, бұндай шабуыл бұрын соңды болған емес. Фих үйренеміз, тәжвид үйренеміз деп. Қазір енді осы сөзден кейін бұны тыңдаған адам, біреу біз қазір Нұр Астана мешітінде, я болмаса бір қарилар мектебінде тәжвид үйреніп жатырмыз, фих үйреніп жатырмыз десе, бұлар адам бауыздауға дайындап жатқан сияқты көрінетін тәсілді қандай құйтырқы, зымиян, сайқалдықпен әкелген. Бұның ар жағында исламофобия, исламды жек көрінішті көрсетудің небір тәсілдерін ойлап тауып отқан дүние. Жап-жас баланы осындай нәрсеге бастау. Не деген аярлық, не деген ұятсыздық, не деген жексұрындық. Оның үстіне көресіз бе, мына бейнеге, видеоға қарап отырсаңыз, сондай бір кәсіби майталмандықпен жасалған дүние. Себетінің қойылуы, адамдар таңдауы, кадрлардың орын албастауын көресіз. Бұл жерде шынында бір кәдімгідей майталман профессионал топтың айналысқаны көрініп тұр. Бұл саяси технологияның ар жағы. Ерлан Ғалим мырза айтпақшы, ана бір нәрсесіне француз араласса, мына бір нәрсесіне австриялық араласса, оған американдық ресурстар қосылса деген нәрседен бұл жерде нені көреміз? Тікелей қазақтың елдігіне шабуыл, тәуелсіз Қазақстанның тәуелсіздігінің баяндылығына деген кәдімгі
жай ғана шабуыл емес, керутердей осы бір сондай агрессиялық шабуылдың басталғанынан куәсі болып отырмыз. Бұған илануға болмайды. Бұл алдындағы шабуылдардың жалғасы. Алдында 150 адамды анда жіберді, мында жіберді, оның жалғасы былай келе жатыр. Кім біледі, бұл тәсілмен тағы да жалғастыру мүмкін, бірақ елді жұртты бұндай нәрсеге нанбауға, иланбауға шақырады. Және әрбір қазақтың баласы білуге тиіс. Егеш бұл қазақтың, Алаштың жауы, ата-бабамыздың аманатының жауы. Бұған елеңдеп, бұған сәл бір түсінуге тырысқан көзбен қараудың өзі елдікке бір жаулық жасаумен бірдей қадам деп білгендеріңіз жөн. Бұрын қазақтың жауы айқын болатын. Қазақтың жауы Қоқан болған, Қалмақ болған, Жоңғар болған, басқа болған, Орман болған деген сияқты. Қазір қарап отырсақ, жауын бір айқын емес, бір көмескі, бір иіс сияқты, көзге көрінбейтін бір нәрсемен соғысып жатқан сияқты. Сондай бір арандатқан арнаға қарай бұрып отыр қазақты. Өздері тәкфирлерді шығарып жатқан дүниесі бар. Мысалы үшін олар былай істемесе, мынаны мойындамаса, оның кәпір деп, оның малы халал болады, және сенің кәпірлердің шығарған заңына бағынуды тағут болады деп, оның аржағында конституцияға бағынбау, конституцияға бағынбау, соң үйіңе кісі түссе тонаушы, сен милиция шақырсаң, және кәпірдің заңына мойынсұнған болып қаласың, аржағында қорғансыз қалу, қоғамды ірітіп жіберу, бір-біріне айдап салу. Және кәпірлерді бауыздаймыз деген кәпір кім? Бір белгілі болардың шартын орындамасаң, сен кәпір, мен кәпір болып қаламыз. Яғни бізді, мені, сені бауыздауға олар өздері санкциялап алып алды да, енді қазір қолын қанға салуға, қанға бояуға кәдімгі дайындалып отыр. Және оны қазақи ауызбен, қазақтың тілінде айтып отыр. Жайшылықта қазақтың тілімен сінбейтін, қазақтың тілін қор тұтатын бұлар қазақтың тілін қазаққа қарсы қару ретінде пайдаланып отыр. Мысалы, екінші дүниежүзілік соғыс кезінде сол қырғынға 50 мемлекет қатысты. Ал Сирияда болып отқан бүлікке, бүгінде білесіздер, 70-тен астам мемлекет қатысуда. Ондағы шаруасы әртүрлі ерікті түрде барған, арандатуға түсіп қалған анауысы бар, мынауысы бар. Ондағы мақсат, мысалы үшін Сирияда адамдардың құқығы шектелді, сол жерге тұрақтылық орнатамыз деген нәрсені желеу қылып бар ғой. Енді қараңыз. Англиядағы корольдік колледжінің қасындағы бір эксперт Андрес Крик дейтін кісі Қазақстан туралы былай деп жазады. Қазақстан біршама тұрақты ел болып есептеледі, бірақ жаңағы Европаның кейбір елдеріндегідей құқықтары шектелген соң олар хижра жасауға жаңағы мәжбүр болып ел тастап кетіп жатыр. Яғни ол жағында оның айтқысы келіп отқаны, Қазақстанда демократия жоқ, Қазақстанда адамдар құқығы шектеліп жатыр, дін бостандығы жоқ. Енді осындай желеулер сылтаулатып, ертең біздің елдігімізге, қазақтың тәуелсіздігіне, Қазақстанның тәуелсіздігіне қол соғуға әртүрлі бір есіктердің жаңағы жапсарын ашып жатқан дүние. Бұл өзі қашаннан келе жатқан өзі ескі тәсіл, таптаурын тәсіл. Біреуге тиісердің алдында осындай бір нәрселер сылтауға болады. Осыны Қазақстан қарай ыңғайлауы, осыншама адам кетті, 300 адам кетті, оны 150 әйел екен. Баланы әйелді ертіп бардың ажағында не жатыр? Мысалы, жай былайша аңғал публиканың жаңағы жүрегінің қылын шертетін, сезімін оятатын осындай бір арзан технологияларды істеу арқылы елді жаңағы елеңдету. Бүкіл әлемдік жұртшылықтың назарын осыларға аудару. Сөйтіп Қазақстан бейне бір жаңағы жерде елдің бәріне теперіш көрсетіп отқан, дінді қысып отқан ел сияқты көрсету. Қайдағы Қазақстандағы дінді қысу? Біздің мүфтияттың істеп жатыр, қанан қараңыз. Қанша телеарналардың ішіндегі телеарнаның бар екеніне қараңыз. Газеттер, бәленбай, сайт, әрбір кім аузына келгенін айтып жатыр. Қайта осы тура Қазақстандағыдай діннің демократиясы басқа жерде жоқ. Қай дініңіз болсын, христиандығыңыз болсын, ислам болсын, ислам ішінде тіпті радикалды ойдағы жүрген адамдардың өзі ойына келген айтып жатқан кезде, қайдағы бұл жерде демократиялық шектеу, қай жерде құқықтың тапталуы, нені айтқысы келіп отыр? Оның ар жағында осы қазақ жеріне қарумен кірудің әрбір жолын жасап жатыр. Егер ішінде қазақтың өзі тас түйін бір болмаса, осы нәрсені қазақтың өзі түсініп алмаса, сырттан келе жатқан жауға түйіліп келіп тас түйін бірлік болмаса, біздің шынымен де елдігімізге қауіп төнеді. Бұндай нәрседен тек қана үкімет қолдамайды, сені арнайы жаңағы қызмет спецслужба ғана қорғамайды, ел болып жұртты өзің қорғанасың. Тура осындай кезеңдерде көршісінің үйі өртеніп жатқан кезде өртті өшірудің орнына басымен сирағын алып барып, бас сирағын үйтіп ала қойын деген сияқты ойда да болмау керек бұндай жерде. Ішкі араздық андай-мындайдың бәрі сыртта қалу керек. Бұл кезде тас түйін Алаштың бірлігі,
тура осы кезде қажет. Қазір сынақтың көкесі енді болып жатыр. Тәуелсіздігіне қауіптің көкесі енді төніп жатыр. Осыны сезіну керек. Әрбір елдің болашағын ойлаған қазақтың баласы.